Қазақстан Республикасы мемлекеттік кірістер департаменті бұл ел қазынасына жоспар бойынша 201,1 миллиард теңге қаржы құйуы қажет болса, аталмыш мемлекеттік мекеме 206,4 миллиард теңге сома өндіріп, межел жұмыс 105,9%-ға орындалған. Жоспар бойынша 145 миллиард теңге болса, нақты түскені 147 миллиард теңге. Мемлекеттік бюджетке түскен түсімдер қарқыны 127%. Оның ішінде республикалық бюджет 107%, жергілікті бюджет 107%. Сонымен қатар мемлекеттік кірістер басқармасы мамандары кедендік орган өкілдерімен бірлескен оперативтік іздестіру шараларының нәтижесінде көлеңкелі экономикаға қатысты бірқатар деректерді анықтады. Мәселен, шаһарда осы жылдың 9 айында 20 заңсыз ойын алаңдарының көзі жойылып, көлемі 5 миллион қораптан астам акциздік таңбасыз темекі бұйымдары сақталған қойма жойылған. Бұл ретте осы темекі бұйымдарының шыққан орнын растайтын құжаттар болмай шықты. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 214 бабының бірінші тармағы бойынша қылмысқа дейінгі тергеу тіркелді. Және ел аумағына Ақтау қаласындағы Морпорт кеден бекеті арқылы заңсыз өтіп келген 14 миллион дана құны 5 миллиард теңгеден асатын темекі өнімдерінің саудасына тосқауыл қойылды. Бұндай шаралар Орал және Ақсай қаласы аумағында да бірнеше мәрте жүргізілді. Сондай-ақ 518 мың дана шарап өнімдері тәркіленіп, 500 миллион теңгенің тауары жойылды. Бұдан бөлек облыста жалған ақша жасау дерегі бойынша да бірнеше факті орын алыпты. Жыл басында шаһарда 20 мың теңге болатын жалған ақшамен есеп айырылысқан бірнеше кінәлі тұлға қылмыстық іс барысында қолға түскен. Адамдардың сеніміне кіріп, жалған кәсіптерін жандандырмақ болғандар 5 жыл бас бостандығынан айырылыпты. Егер де көлеңкелі экономикаға қатысты деректерге куә болсаңыздар, 53-84-27 сенім телефондарына хабарласуға болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Мирболат Жағыпаров, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.